Басталды. Сөйлестір ғой, а? Видео ма? Видео, видео. Видеоға емес, видеоға. Видео, видео, видео кетеді. Құрметті ағайындар, кешегі садақаға келген ағалар, әпкелер, құдағайлар, мына Садық ағамның баласы Құрбанның үйінде отырмыз, Құрбан Әлінің үйінде. Мына құдағайлар, Әлия деген апамыз, Айман қарындасымыз, Жұма құдағай бар еді. Жұма құдағайым шығып кете ғой. Отырған кезде. Ол кезде де салдық қой. Бұл қызды енді салады да еді. Айжан қарындасымыз, Сәрсенгүл жеңгеміз. Айпатша қарындасымыз. О, құманыңды қолданып жүрсің. Нұрмұрат көрсе ұрсады, болды. Жұма құдағай, жұма. Құрбанәлінің үйінде, Садық ағамыздың баласы Құрбанәлінің үйінде отырмыз. Алыстан келген, Қазақстаннан келген ағайындар. Мына жеңгем, айтқан айтыңыз дейсіз. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Келгендеріңізге рахмет. Бас қосқанымызға 2 жылдан бері бас қосып садақа береміз деп едік, соны ниетімізге жеттік. Жалғасы, айта беріңіз қайтадан. Болды. Жұма құдағай сөйлей ме, Жұма құдағай? Әли апам сөйледі ғой бағана. Мынау Қазақстаннан келіп отырған жеңгем бар екен ғой айтпақшы. Кәне мына. Көптен бері армандап жүрген үш тоғайдың садақасын намаздан өткіздік. Енді бүгін қонақ асын береді қайнымның несі менен мешітте. Қаражан қожа. Қазір Құдай жеткізсе аман болса. Сөйтіп жолға шығамыз. Рахмет. Неше жылда көрісіп бәрі бір шүйіркелесіп қалдық. Мына арамызда 30 жылда, 40 жылда келмеген ағайындар бар екен. Өзім қайным 30 жылда келіп үйін көріп, жылап, соның несі болып қалдық. Көңілдерің босап кетті ме? Қабыл болсын садақа. Өстіп басымыз бірігіп тұрсын, жылда-жылда дегендей. Бұдан да жақсы бола берсін. Бұдан да жақсы болсын. Бұл кісілер көшпесін, жылда келіп тұрайық. Нәсібесі көшсе көшеді ғой. Басынан шешей. Басынан шешей. Сурет емес, видео.